Атыраулық мұғалім судан электр қуатын алатын құрылғы ойлап тапты. Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстазы Рахымжан Қосанов электрлі сутекті су ұяшығы жобасын таныстырды. Оның жүзеге асуына оқушылардың сұрағы түрткі болыпты. Жеткіншектердің бензиннің орнына қолданылатын сутек газын немен алмастыруға болады деген сауалы ғылыми ізденіске әкелген. Бұған дейін Ирландияда өткен халықаралық конгресте жоғары бағаға ие болған жобаның қоршаған ортаға зиянсыз екені дәлелденді. Оқушының сұрағына жауап іздеген мұғалім тәжірибеге кірісіп жаңа жоба ойлап тапқан. Мына құрылғыны әлі де жандандырып, көліктерге орнату арқылы бензинге сұраныстыған емес, қоршаған ортаға келетін зиянды да азайтуға мүмкіндік бар дейді ол. Қазір жобаны жан-жақты зерттеп, көліктерге орнату жолын іздеп жатыр. Бұйырса ол бізге арнайы осындай керемет ұяшық жасап жатыр. Бұйырса ол дайын болған кезде біз оны тағы да тексеретін боламыз. 0,80 волт энергия алатын болса, біз сразу бұны ойыншық көліктерге тексеріп, оны сынақтан өткізетін боламыз. Аты, міне ағылшындағы аты Hydro Aquacell, яғни Hydro деген сөз, бір сөз айтқанда ол су деген сөз, Aqua ол да ағылшын латын тілінде су деген сөз, яғни су мен судың әрекеттесуінен алынатын энергия деп айтылады. Бұл жоба Ирландияның астанасы Дублин қаласында өткен халықаралық конгресте үздіктер қатарына енген. Әлемнің 71 елінен келген 1200 ғалымның назарына аударған жобаны жүзеге асыруға пәкістандық ғалымда үлесін қосып жатыр. Бұл жоба басқа қымбат құрылғылардың орнын ауыстыра алады. Сондай-ақ электр желісі тартылмаған шалғай ауылдарды қуат көзімен қамтуға мүмкіндік береді. Бұл қоршаған ортаға да ешқандай зиян келтірмейтіндей керемет жобаның бірі. Жобаның берері мол, жасыл энергияға көшуге де мол мүмкіндік. Атыраулық ғалымдар келер жылы Бельгияда өтетін халықаралық жиынға да жаңа жоба ұсынуды жоспарлап отыр. Асланбек Шырайбек, Байзақов, 24 KZ, Атырау.